Апаттың кесірінен қайғы жұтқан отбасылар мен зардап шеккендерге қандай көмек көрсетіледі? Осы сауалға жауап алу үшін студиямызға еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ербол Оспановты шақырдық. Ербол Дүйсебайұлы, қайырлы күн. Енді қарағандылық қара жамылған отбасыларға қандай көмек көрсетілетіні жайында айтылып жатыр кешелі бері, десе де өзіңіз тарқатып айтсаңыз. Рахмет, саламатсыздар ма? Кешегі қабырғаны қайыстыратын қайғылы оқиғаның зардап шеккен жанұяларға өзімнің атынан, министрліктің атынан көңіл айтқым келеді. Біріншіден, жалпы кеше шахтада қайтыс болған азаматтардың отбасына үш түрлі көзден жәрдемақы тағайындалады. Бірінші ол мемлекеттік бюджет, республикалық бюджеттен, екінші әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін жәрдемақы, үшінші өмірді сақтандыру компаниясынан төленетін жәрдемақылар. Жалпы олардың көлемі айына 400-500 мың теңге құрайтын болады. Отбасына ол біріншіден оның тәуелді, ол кенішіге тәуелді жанұяларының мүшелерінің санына байланысты және жалақысының көлеміне байланысты болатын болады. Жалпы мысалы мемлекет тарапынан, республикалық тарапынан төленетін болса, әр баланың бала басына 37-38 мың теңге төленетін болады. Және де әлеуметтік сақтандыру қорынан тиісті жарналар аударылып отқан болса, ол 120 теңгені құрайтын болады ай сайын. Ол балалары кәмелет жасқа толғанға дейін, немесе студент болса, 23 жасқа дейін төленетін болады ай сайын. Иә, түсінікті. Ал кеншілерге қатысты заңға өзгерістер енгізіліп жатыр ғой. Қандай әлеуметтік қолдау шаралары қарастырылмақ және оның шарттары қандай болады? Мен жаңа айтып кетейін дегенім, қосымша жалпы мына ArcelorMittal компаниясының өзінің атынан әрбір кеншінің жалақысы, 10 жылдық жалақысы көлемінде жәрдемақы берілетін болады. Үй жайындағы сұрақтар шешілетін болады. Сонымен қатар тиесілі кредиттер болатын, несиелер банктерде. Сол несиелердің бәрі мына ұжымдық шарт бойынша олардың барлығы жаңа компанияның арқылан кешірілетін болады, жабылатын болады. Және мен сонымен қатар мына қазір мәжілісте сұрағыңызға жауап беретін болсам, қазір мәжілісте заң жобасы қаралып жатыр. Ол мына ауыр жағдайда жұмыс істейтін азаматтар бар, кеңшілер, металлургтар, солардың 55 жастан зейнетке шығуы және арнайы төлем, арнайы әлеуметтік төлем туралы болады. Ол жұмыс істейтін азаматтар болатын болса, төрт түрлі көзден төленетін болады. Егер жұмыс істемейтін азаматтар болатын болса, екі түрлі көзден төленетін болады. Ол қазір заң жобасы мәжілісте қаралуда. Түсінікті. Иә, Ербол мырза, көп рахмет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала өтейін. Студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ербол Оспанов.